Ютуб, қазір сиыр жаққа кіреміз, көрейік. Қандай сиыр екен? Жүре алмай қалған майдан. 430. Мына қанша? 260. Бұзаулар қаншадан, аға? Жүзден таңламады екен. 100-ден. Бұқа қаншадан, аға? Қаншадан? 330, 260. 145-тен. 180. Қаншадан? 310, 260. 280. Мынаған 120. 215. Мыналар 75-тен, 175. Бұзаулы сиыр 330. Мына ешкі 20 мың. Қозылар 25-тен. Мындай қозылар 35-тен. Ешкі қаншадан, брат? Ешкі? Үшеуін бірге алсаң, 130 болады. 130. Порода ма или? Порода ғой. Қанша береді? Желін қарашы. Қанша береді? Сүті қанша? Тауып көрген жоқ. Тоқтылар 35-тен, мына кәрі қойлар 20-дан. Голодный базар осындай болды. Негізі баға Ұзынағашпен бірдей. Өзіңіз салыстырып көріңіздер, каналға қаптаңыздар, лайк, комментарий жазыңыздар. Көргеніңіз үшін рахмет.